Маса Петропавлдык тургундардын мазасын алып жатыр. Кан соргучтун көбөйгөнү соңчалык тургундар далага чыгуудан калган. Мамандар болсо муну көктөмгү суу тасқынынан кийин алгалдылыктын тым жогору болуунан деп отур. Александр Кондратов кешки мезгилде баспанамнын капырык болуп ауа жетпей калатынына карамастан терезелерди жауып коюуга мажбурмун дейт. Өткөнө салашсаң болду, апсетте маса толуп дамыл бермейт экен. Сетке істеу берешь, тогда... Терезенің торын ашып отыра алмайым. Өйткені кешкі уақытта маса толып кетеді, үйге кіріп мазамызды қашырады. Десекте мамандар масаны улау жұмыстары күнделікті таңертеңгілік уақытта жүргізіледі дейді. Күніне шамамен 15 гектар аумаққа дәріс беретіндерін айтады. Бұл негізінен қаланың орталық көшелері мен саябақтары екен. Ал бір қызығы дезинфекциялық өңдеу жұмыстары қала іргесінде тек сәуір айында ғана жүргізіліпті. Если только не прилетели новые, новые ком. Сепкенден кейін 30 минутта маса қырылуға жет, бірақ басқа жерден ұшып кіретіндер тағы бар. Олар 10 шақырым жерден ұшып кіруі мүмкін. Біз бәрібір бүкіл аумаққа дәріс етпейміз ғой. Маңайдағы өзен көлдерден қайта келіп жатыр. Алайда қала тұрғындарының көбі орталықта да масаның азайғандығы шамалы деп отыр. Сөздерінше саябақтарда кешкі салқынмен серуендеу қиындап кеткен. Комаров очень много. Кешкі уақытта саябақта отыра алмайтын болдық. Осы кезде маса өте көп болады. Қазір бізде мына жақта маса көп қой, мына жерде вообще үлкен-үлкен дөді масалар былай-былай. Кругом вот это лужи, все. Сәуір айында саябақтарда шалшықтар көп болды. Көктем ерте келді. Сол себепті масадан көз ашпай келеміз. Ал тұтынушылар құқығын қорғау басқармасындағылар масаның шағуы көптеген ауруларды әкелуі мүмкін дейді. Соның ішінде безгек ауруын тудыратын масалар қауіпті екенін айтады. Сөзінше бізге ондай қауіп оңтүстіктегі көрші елдерден келуі де ғажап емес. Безгек ауруымен келген адамды егерде осы безгек ауруын жұқтыратын маса шағатын болса, сау адамға отырса осы маса, ол аурумен адам сол ауруды жұқтыруы мүмкін. Бірақ қуанарлық жайт бізде ондай жағдайлар кездеспеген дегенмен сақтықта қорлық жоқ демекші. Мамандар түрлі алдын алу шараларын сақтаған жөн дейді. Олардың ең қарапайымы дәріханадан масадан қорғану майларын алып жағып серуендеуге шыққан дұрыс деп айтады. Руслан Құсайынов, Қуанар Абдрахманов, информбюро, Петропавлдан.